солтүстік қазақстан облысының әкім айдарбек сапаров елордада өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы туралы баяндады өлкеде қарылған да қарылатын да шаруа ауқымды артта қалған бес ай ішінде аймақтың ауыл шаруашылығы саласында 101 миллиард теңгенің өнімі өндіріліпті көрсеткішті одан әрі арттыру әрі азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында диқандарымыз көктемде аянбай тер төкті төрт миллион гектарға сапасы жоғары дән уақытында себілді ескерер жайт болашақта облыста техника күрлі естілетін алқаптардың көлемі олғаймақ. жыл соңына дейін 330 мүн гектарға жоқ жерді мемлекет меншігіне қайтаруды жоспарлап отырмыз сонымен қатар 223 мүн гектар жер қоры жерлеріне жатады ә, біз ол жерлерді халыққа малын жаю үшін және конкурстарды арқылы ауыл шаруашылығы өндірісімен айналысатын ә, адамдарға беретін боламыз теріскей тауарлы сүт фермаларымен көпке танымал өлкемізде заманауи кешендер солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қолдау арқылы тұрғызылып жатыр қалыптасқан бұл үрдіске өзге өңірлердің іскер жандары қызықты қазір олар жергілікті тәжірибеге сүйеніп өздерінде фермалар салуда мал шаруашылығының дамуымен қатар сүт пен ет өндірісі де дамып келеді соңғы 2 жылда сүт зауыттарының қуаты 20% қылғайды ет өндірісі 19 пайызға өсті Евразия мегі зауытының мысалы ретінде атап өтейін сүт тауар фермаларын ашу есебінен кәсіпорынның жүктемесі ірімшікті қатты түрлерін шығаруға мүмкіндік берді бұрын ондай болмайтын бізде зауыт толық қуатқа шыққан кезде жылына 6000 мың тоннаға дейін ірімшік өндіретін болады бүгінгі күні облыстың қажеттілігі жеті мың тонна құрайды сонымен қатар зауыт басшылығы өңір үшін жаңа өндіріс қойуланған сүт өндіруді жоспарлап отыр Цехтің қуаттылығы жылына 12 000 тоннаны құрама. өлкеде индустриялық сала ұмыт қалған жоқ бес айдың қортынсы бойынша облыста өнергәсі өндірісінің көлемі 234 бүтін 6 миллиард теңгені құраған бұл өткен жылдың сәйкес кезеңіндегі көрсеткіштен шамамен жоғары қоса кетейік жалпы қаржылық түсімнің 192 миллиардтан астамы өңдеу өнеркәсібіне тиесілі өсім машина жасау саласы петропавл қаласында ашылған бүкіл әлемге танымал класс компаниясының техникасын құрастыру кәсіпорны орал мотоциклдер трансформаторлар өндірісі жолаушылар вагондары және тамақ өнімдері есебінен қамтамасыз етілді жылдың соңына дейін өнеркәсіп өндірісінің көлемін 595 миллиард теңгеге дейін

жоспар ауқымды болашақта облыста жаңа үлгідегі тракторларды жинау мен тіркеме шығару көзделген бұдан бөлікте бастамалар баршылық бұл аққайыңдар өлкесіне қомақты инвестиция тартылып жатқандығының белгісі осы жылдың басынан бастап облыс экономикасына 109 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды жалпы 2023 жылы 496 миллиард теңге тартылды жоспарлаудамыз мұның алғашқы шарттары бар экономиканың негізгі салаларында жобалардың пұлдары жасалды 2019 жылдан бастап қызылжар арнайы экономикалық аймақ жұмыс істейді онда инвестициялардың, инвестициялардың жұмысы үшін қолайлы жағдайлар жасалған арнайы экономика аймақтың 11 бір қатысушы тіркелді осы бағытта жұмыстар жалғасатын болады тұрғын үй саласына көшейік жыл соңына дейін облыста баспана кілті үш мыңнан астам отбасыға табысталмақ аз қамтылған азаматтар 702 екі пәтерді еленет. соның 140-ына жетім балалар орналастырылмақ биыл өңірде жол жөндеу жұмысы қарқын алғаны бірден байқалады ағымдағы жыл аймақта 705 шақырым қалыпқа келтірілмек нәтижесінде қырық ауылдың көшелері де жөнделеді биыл сумен жабдықтауға он миллиард теңге бөлінді өткен жылмен салыстырғанда қаржыландыру Екесе көп, жылдың соңына қарай 18 мын адам, халқы бар, 31 ел мекенді суға су беріледі ата үшін жағымды жаңалық бірінші қыркүйектен бастап облыстағы мектептердің бастауыш сынып оқушылары тегін тамақпен қамтамасыз етіледі бұл мақсатқа бюджеттен екі миллиард теңге бөлінген қауіпсіздікке де ерекше назар аударылады енді өңірдегі білім ұяларына мамандандырылған күзет енгізіледі және турникеттер орнатылады баяндама соңында аймақ басшысы маусымның 25 бесінші жұлдызында алаш қайраткері мағжан жұмабаевтың туғанына 130 жыл толатынын айтып мерекелік бағдарламамен таныстырды және жұртшылықты мерейтойдың құрметті қонағы болуға шақырды осыдан кейін айдарбек сапаров журналистердің сұрақтарына жауап берді байболат бектемірұлы мтрк